Елімізде 2 миллионға жоқ қыз-жігіт отбасын құруға асықпайды. Былтыр елімізде 120 мың жұп некесін қидырған. Демек, осыншама жаңа отбасы пайда болды деген сөз. Бірақ бұл көрсеткіш алдыңғы жылмен салыстырғанда 8 мыңға аз дейді мамандар. Бұл демографияға қалай әсер етеді? Әріптесім Диана Қадыр зерттеуші мамандардан осыны сұрап білді. Сюжет көрейік. Сүрбойдақтарды алыстан іздеп әуре болмадық. Телевизия саласында да үйленуге асықпай жүргенде жетерлік. 35 жастағы телеоператор Айбын Құсанбек уақытының басым бөлігін жұмыс өткізеді, бірақ мәселе онда емес дейді. 30-дан астық қыздың мінезі ұнаса, қылықтары ұнамай қалады. Қазіргі жастарға айтарым, жастық шақта 20-25-те отбасы құруға кеңес беремін. Бұйырса, осы жылы қалмай отбасы болуға жоспар құруға отырмын. Статистика дерегі бойынша Түркістан облысы сүрбойдақтар көшін бастап тұр. Отбасын құруға ынтасыздардың көбі Алматы қаласында және Қарағанды мен Шығыс Қазақстан облыстарында. Ал тұрмысқа шығуға асықпайтын бойжеткендер әсіресе Алматы облысында көп екен. Мамандардың айтуынша, неке жасы ұлғайған сайын оның қауіптері де басым болмақ. Елде туу көрсеткіші төмендеп, қарт кісілер көбейеді. Ол тікелей демографияға кері әсерін тигізеді. Қазақстанда некеге еш уақытта тұрмаған ер адамдардың саны 1,9 миллион адам болса, әйел адамдардың саны бұл 1,8 миллион. Бірінші некеге тұру жасының ұлғаюы ер адамдарда да, әйел адамдарда да. Бұл тенденция жылма-жыл өсетін болады, өйткені біз демографиялық өткелімнен өтіп отырмыз. Жастардың пікірінше көп мәселе әлеуметтік жағдайға байланысты. Отбасын құру, балалы болуды жоспарлауға келгенде қоғамда кереғар пікірлері көп. Бас екеу болмай, мал екеу болмайды деген аталы сөзден қасиет кетіп барады. Кейбір сарапшылар батыстық тенденцияның да ықпалы байқалып отырғанын айтады. Сондықтан қазір елімізде отбасылық саясатқа өзгерістер енгізіліп отыр. Мәдениет және ақпарат министрлігі жалпы Біріккен ұлттар ұйымының халық қоныстану қорымен бірлесіп осы 2023 жылы некеге тіркеуге өтініш білдірген азаматтарға отбасын жоспарлау, репродуктивтік денсаулық, қаржылық сауаттылық және басқа да маңызды мәселелері бойынша оқыту курсын бастаған болатын. 2023 жылы тренерлерге арналып әдістемелік нұсқаулық әзірленді. Бұл тренинг негізі 6 басты блоктан тұрады. Тақырыптық блоктар жалпы 6 сағат көлемінде жүргізіледі. Биыл Наурыздан бастап Шымкент және Астана қалаларында пилоттық жоба іске қосылады. Оң нәтиже болса, келесі жылы барлық өңірдегі некеге тұрушыларға қол жетімді. Сарапшылардың айтуынша, алғашқы некеге қарағанда елде қайталама, яғни екінші, үшінші некеден туған балалардың саны артқан, демографиялық өсімге оң әсер еткенімен әлеуметтік жағынан шиеленіс тудыратыны факт. Яғни осы жоба арқылы біраз мәселенің басын ашып, алдын алуға болады дейді. Сондықтан қоғамда шағын мемлекеттерді сақтау арқылы үлкен мемлекеттің іргесін бекіту маңызды болып қала бермек. Тамир Бөрегұлы, Диана Қадыр, Қайрат Ақтөреев, хабар.